тақырып әдебиет сабағынан халқымыздың салт дәстүрлері. Кім қандай салт дәстүрлерді біледі қазақтардың? Кім біледі? Қолымызды көтереміз. Ернар жауап берсін. Тұсаукесер, иә, қандай? Сәби салу. Иә, дұрыс. Елнұр, иә, бесікке салу. Тағы кім біледі? Жауап бер. Бесікке салу, иә. Эзауса жауап бер. Бесік той, иә. Салт дәстүрмен танысайық, видео қараймыз. Адамның ең бірінші тойы қандай? Баланы қырқынан нешінші күн шығарады? Қазақтың пенятасы не? Бүкіл елге сүйінші жеткізіледі. Кім сүйінші айтады, соған сыйлық беріледі. Айтпақшы, сүйінші жеткізген кезде бала жынысы болып келеді. Ал, бар, сүйінші сұра. Сүйінші, ат ұстап дүниеге келді. О, мәселе сүйінші. Әрине, бұрынғы кезде сүйіншіге айфон емес, басқа нәрселерді берген. Барлық туған туыстар, жақындар естігеннен кейін баланың бірінші тойы шілдехана өткізілген. Шілдехана кезінде домбырамен жасанаға арнап қандай салт дәстүрлерді жасайды? Ұмытылған қандай салтымыз бар? Қазақтың мақам айтылдердің сыры неде? Қонақтардың неше түрі болады? Ең әуелі бала дүниеге келген кездегі салт дәстүрлер. Түсінген затыңызды осы медальға жазамыз қазір. Осыған арайға. Білетін салт дәстүрімізді видеодан Durun basa koy. Çekilsinler tavası. Dur. Ali. Arkadaş, aslında başta sürem açacak. Жарайсың. Жарайсың. Тамаша. Önde koyman da üzerine salatalar koyun da soğuk koyasınlar.
жазамыз және өзімізге балық қоямыз бүгінгі сабаққа.